Сәлем, достар! Бүгін біз мынандай ат ойнаймыз. Ал мен қазір не қыламын? Киімге кіремін. Міне, мынандай менің адамдарым бар. Қазір менде маршмелло, міне, осындай. Сосын мен қаруға кіремін. Қаруда мынандай бар. Міне, менде мынандай музыкальный. Маған мынау ұнайды. Міне, осыны аламын. Сосын ойнаймыз. Так, мынаны атамыз. Бұл ойынға логика керек. Міне, осындай керек. Сосын екінші раунд. О, атамай қалдым. О, басына хедшот бәріне ғой. Сосын, так, мен мынаны атсам, түсіп кетейін деп тұр. Мынаны бүйтемін. Ой, қыздың басы түсіп кетті. О, мен мынаны ата алмаймын, қазір түсіп кетейін деп тұр. Мынаны бүйтемін, ағашты түсіріп аламын. О, қызға тимей, қызға тимей. Yes, енді мынаны бүйтсем болды, қызды суицид етемін. Так, анау алайын деп отыр. Мынаны басамын. О, міне, иә, болды осындай. Аха, достар, подписка жасап, лайк басыңыз.